Хей, қалайсың сенімен біргемен Франи Кейт. Және бүгінгі видеода біз Photoshop арқылы YouTube'ге, яғни YouTube арнаға қалай шапка жасауға болатынын үйренетін боламыз. Ол үшін бізге керекті әрине тек Photoshop программасы және интернетке доступ. Ну что ж, көп созбай кеттік. Біз әрине Photoshop'қа кіреміз. Бірақ та бұл жерде біз создат кнопкасын баспай жатып, Google'ға немесе өзіңіздің сүйікті браузеріңізге YouTube баннер темплейт деп іздейміз. Бізге әрине бірінші тұрған суреттің өзі де керек болып қалады және сохранить кнопкасын басамыз. Сохранить етіп аламыз. Өте керемет сохранить етілді. Енді сол сохранить еткен файлды Photoshop'қа апарамыз. Бұл бізде YouTube баннерге арналған шаблон. Енді бізде әрине барлығын бөліп тастаған Text under logo save area деп жазылып тұрған бөлік. Яғни 1546-да 423 бұл біздің Android версиядағы, яғни мобильный версиядағы YouTube'дың разрешениесі. Әлмен қарай таблет шамалы ашықтау сұрумен белгіленген. Бұл біздегі YouTube Android'қа арналған, но планшет версиядағы, кейбір планшет версиядағы разрешение болып келеді. Desktop Max қалған бөлігі ол әрине компьютерде көрінетін разрешение YouTube'тың, ал қалған барлық общий бөлігі ол әрине бізде телевизордегі YouTube'тың версиясында көрінетін бөлік болып бөлінеді. Енді біз не істейміз? Біз өзімізге керекті разрешение, яғни размерді біліп алғаннан кейін біз өзімізге керекті фонды іздей бастаймыз. Мен бұл жылы Fortnite версиядағы шапка жасағым келіп тұр. Сол себепті мен Fortnite тематикасындағы баннерлер іздей бастаймын. Яғни фондар. Ол үшін мен Fortnite wallpaper деп іздеймін. Google'ға болсын, любой жерге болсын. Размерге әрине большие кнопкасын басамын. Екі фонды как положено жүктеп алдық. Енді біз осы екі фонды Photoshop'қа апарамыз. Енді бұл жерде бізге бірден размер білу қажет. Ол үшін біз екі фонды да сөндіріп тұрамыз. Мына фонды көріп тұрмыз. Үстінен жаңадан поле ашамыз. Және разрешение арқылы мына TV тұрған разрешениені бөлікке дейін белгілеп аламыз. Астынан да тоже сөйтіп белгілеп аламыз. Одан кейін қара түсті аламыз. Қара түс. Любой түсті аламыз. Так, енді салип арқылы өсіп қара түске бояп аламыз. Осылайша бізге керекті сторонаны білеміз. Так. Енді фондарды дұрысынан қояйық. Ну, типа осындай әрине. Так, енді бізге не керек? Бізге әрине енді текст қажет. Әрине бізге енді текст қажет. Текст аламыз. Ну, типа арнаны аты делік. Біз әрине Fortnite шрифтін таптық. Чуть-чуть үлкейтейін. Так. Ну, бұл
шрифтке әрине светті қалай айтсам болады, градиент жасауға болады. Мен мына жақта әрине готовый градиент ала саламын. Қазір бір градиент таңдасам, вот, нормально. Чуть-чуть настройки. Все, болды. И шамал тең қосам. Ну, типа осындай. Бізде баня шықты. Простой такой. И әрине әрбір баннердің әдемілігі ол өзіңге байланысты. Өзің басында фантазияға байланысты. Ал мен саған тек қана қалай айтсам болады, базовый жұмысын көрсеттім. Енді бізге не қалды? И бізде типі осындай матовый стилдегі шапка дайын болды. Енді не деймін? Бар болғаны осы ғана. Бұл бізде шағын және қарапайым шапка шықты. Бұл жолы біз тек қана фотошопты пайдаландық. Және де саған керекті сілтемелер, олардың барлығы осы видеоның астында описаниеде болады. Ендігі алдағы уақытта қандай сұрақтарға жауап қайтарғанымды қалайсың? Әрине сен оларды комментарийге жаза аласың, ал мен алдағы уақытта сол сұрақтарға жауап беруге тырысатын боламын. Егер де осы видео өзіңге кішкентай де болсын пайдасын тигізген болса, онда өзіңнің пікіріңді әрине комментарийге жаза аласың. Басқа не бар? Басқа ютубта әрине лайк бар және подписка жаса. Сенімен бірге болған мен Фруани Кит. Келесі кездескенше сау.